Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Сабақтың аты металлургиялық өндіріс негіздері. Металлургия мамандығының студенттеріне арналған дәріс беруші Келаманов Бауыржан Сатыбалдыұлы. Дәріс нөмірі 1. Кіріспе. Металдар мен қорытпалардың жіктелуі. Дәріс мақсаты. Студенттерге металдар туралы жалпы түсінік беру. Және олардың техникада қолданылуымен таныстыру. Дәріс жоспары. Металдардың жіктелуі. Металдар мен қорытпалардың техникада қолданылуы. Металдардың жіктелуіне тоқтала кетсек, қазіргі уақытта металдардың келесі жіктелуі қабылданады. Барлық металдар қара және түсті болып екі топқа бөлінеді. Қара металдар тобына темір және оның қорытпалары, сонымен қатар марганец, ванадий, хром кіреді. Қалғандары түсті металдар тобын құрайды. Түсті металдар өз кезегінде келесі топшаларға бөлінеді. Ауыр түсті металдар, оларға мыс, никель, мырыш, қалайы, қорғасын, кадмий, кобальт, мышьяк, сүрме. Жеңіл түсті металдар, алюминий, магний, натрий, және сонымен қатар берилли, литий, барий, кальций, стронций, калий. Асыл металдар, алтын, күміс, платина, осмий, иридий, родий, рутений, палладий. Сирек металдар, олар өз кезегінде төртке бөлінеді. Қиын балқығыш металдар, шашыранды металдар, сирек жер металдар және радиоактивті металдар. Сирек кездесетін металдар жер қабатында аз мөлшерде болуы міндетті емес, екенін естен шығармау керек. Мысалы, титан, циркония және литийдің жер қабатындағы мөлшерлері мырыш, қалайы және қорғасын мөлшерлерінен көп. Бұл топшадағы металдардың сирек деп аталуының бас себебі олардың басқа тау жыныстарының көп мөлшерінде шашырағандығы. Осыдан бұл металдардың кендердегі концентрациясы мардымсыз. Ал сирек кездесетін металл кендерінің кен орындары кішкене көлемді екенін көруге болады. Келесі тақырыпша металдардың техникада қолданылуы. Бүгінгі адамзат цивилизациясының материалдық іргетасы темір болып табылады. Темір қорытпаларынан, болаттардан, аппаратуралардың, құрылыстардың, машиналардың басым бөлігі дайындалады. Темір үлесіне металл өндірісі жалпы көлемінің 90%-дан астамы тиесілі. Сондықтан өмір сүріп отырған тарихи кезең темір дәуірі деп тектен-тек аталмаған. Алюминий. 200 жыл бұрын ғана ашылғанына қарамастан алюминий қолдану масштабы бойынша екінші орынға ие. Жаңа техника жасаушылар конструкцияларды алюминийдің төмен тығыздығы, пластикалығы, салыстырма жоғары беріктігі және коррозияға төзімділігі сияқты қасиеттері қызықтырады. Алюминийдің электр өткізгіштігі мен жылу өткізгіштігі мыстан сәл ғана төмен. Басқа элементтермен легірлеу және термоөңдеу нәтижесінде қаттылығы мен беріктігі жағынан таза алюминийден асып түсетін қорытпалар алуға болады. Осы қасиеттерінің арқасында алюминий авиациялық және ғарыштық өнеркәсіпте басты металл болып саналады. Зымыран массасының жартысын, ал жолаушылар ұшағының 3/2 тіпті 4/3 бөлігі алюминийге тиесілі. Алюминийді көліктің басқа да түрлерінде қолдануға масштабтары күннен күнге өсуде. Соңғы жылдары алюминий қорытпаларынан жасалған құрылыс конструкциялар индустриясы қарқынды дамуда. Электротехникалық өндіріс алюминийдің ірі тұтынушысы болып табылады. Сымдар, кабельдер, трансформаторлар, қозғағыш орамдары, конденсатор және тағы басқалары. Алюминийдің коррозиялық төзімділігі оның бетінде металды ауамен әрі қарай тотығынан сақтайтын шұқа 0.1 мм тотықтық пленканың пайда болуына негізделген. Алюминий металлургияда белсенді химиялық тостандырғыш элемент ретінде болатты қышқылсыздандыру және көптеген металдар мен қорытпаларды алюминотермиялық әдіспен алу үшін кеңінен қолданылады. Мыс. Мыс өндіру және тұтыну көлемі бойынша 3-ші орында. Мыс ең жоғары электроөткізгіштікке күмістен кейін ие болғандықтан электротехникадағы басты металл болып саналады. Басты пластикалығы мен жоғары беріктілігінің үйлесіміне ие болғандықтан мыс тоқ өткізгіш
өнімдер дайындауда өте жақсы материал болып табылады. Сымдар, кабельдер, контактілер және тағы басқалар. Мыс өте жоғары жылу өткізгіштігіне ие болғандықтан көптеген жылу техникалық құрылғылар, тоңазытқыштар, қыздырғыштар өндірісінде таптырмайтын металл болып саналады. Мыстың мырышпен жез және қалаймен қола қорытпалары өндірісте кең қолданыс тапты. Мыстың никельмен қорытпалары монеталар жасауда қолданылады. Никель. Ашылғаннан кейін 150 жыл бойы өндірістік қолданыс таба алмады. Тек 19-шы ғасырдың екінші жартысында никельдің болат сапасын жақсартатын керемет қасиеттері табылғаннан кейін ғана оны өндіру көлемдері тез қарқынмен дамыды. Никельдің 70%-ға жуығы ыстыққа төзімді және таттанбайтын болат өндіруде қолданылады. Басқа металдармен бірге никель қатты және аса қатты қорытпалар құрамына кіреді. Инвар қорытпасы өте төмен термиялық ұлғаю коэффициентіне ие. Нихром қорытпасы қыздыру құралдарында қолданылады. Серіппелі элинвар қорытпасы серіппелер үшін өте жақсы материал. Никель қорытпаларының бір қатары жоғары магниттік қасиеттерге де ие. Тұрмыс пен техникада құрамында никель кіретін барлығы 3000-нан астам қорытпалар қолданылады. Никель бір қатар химиялық үрдістерде катализатор ретінде, басқа металдар мыс, темір үшін декоративтік және антикоррозиялық қаптама ретінде де қолданылады. Магний. Магнийдің ерекше қасиеттерінің бірі оның алюминийден 1,5 есе, темірден 4,5 есе кіші төмен тығыздығы болып табылады. Ғалымдар магнийдің қатысуымен жеңіл, берік термотұрақты қорытпалар қатарын ашты. Магнийді легілеу үшін титан, алюминий, марганец, бериллий, литий, купрум қолданылады. Зымырандар мен ядролық реакторлар, қозғағыштар бөлшектері, бензин мен майлар бактары, вагондар, автобустар, жеңіл машиналар корпустары, дөңгелектер, фото және кино аппараттар және тағы басқа магний қорытпаларынан жасалынады. Магний болатты қышқылсыздандыру, бір қатар металды тұзсыздандыру, шойынды модификациялау үшін қолданылады. Және оның металлургияда үлкен рөл атқарады. Сонымен қатар магний тотығы металлургиялық пештер құрылысында қолданылатын отқа төзімді материалдар өндірісінде қолданылады. Хром. Хромның негізгі мөлшері никельмен бірге таттанбайтын ыстыққа төзімді болат өндіруде қолданылады. Хроммен легірленген болаттар подшипниктер, автомобильдер мен тракторлардың, локомотивтер мен турбиналардың бөлшектері жасалынады. Хром метал және бейметал өнімдеріне электролиттік қаптама жасауда қолданылады. Магнезит хромитті кірпіш жоғары сапалы от төзімді материал. Хромның химиялық қоспалары шыны, керамика, мата жасау өндірісінде бояу ретінде қолданылады. Лазерлік қолдырғыларда арналған рубинді кристалдар құрамында аз мөлшерде хром тотығын енгізеді. Марганец. Марганецтің кейбір мөлшері химиялық қосылыстар түріне шыны өндірісінде химиялық үрдістердің катализаторы ретінде қолданылады. Бірақ марганецтің негізгі бөлігі легірленген болаттар балқытуда қолданылады. Олардың біреуі Гатфилд болады. Ол соқпалы үйкелмелі жүктемелерге төзімді. Кейбір жағдайларда осындай жүктемелердің әсерінен кейін металл беріктігі тіпті арта түседі. Осы іспеттес болаттар рельстер кристаневасын, трактордың трактарын, ұсатқыштар, дерминдер, экскаватор шөміштерінің бөлшектерін және тағы басқа дайындауда қолданылады. Марганец, купрум, никель, манганин қорытпасы ерекше бірегей қасиеттерге ие. Ол электрлік кедергісін қысымға байланысты күрт өзгертеді. Бұл қорытпа 10,000-ға атмосфералық қысымды өлшейтін электрлік манометр дайындауда қолданылады. Мырыш. Темірдің антикоррозиялық қаптамасы ретінде электрлік батареялар дайындауда, цианитті ерітінділерден алтын мен күмісті тұндыру үшін, мыс және басқа да металдар мен қорытпалар өндіру үшін қолданылады. Қалайы. Мыс және қорғасынның қорытпалары қола мен бобиттер құрамына енеді. Қорғасынның 1/3 бөлігіне жуығы автомобиль және басқа көлік түрлері үшін электрлік аккумулятор өндірісінде жұмсалады.
қорғасын пластинкасын сәулеленуден қорғану үшін бөлмелерді қаптауға пайдаланылады. Қорғасынның кейбір қышқылдары мен негіздер әсеріне жоғары химиялық тұрақтылығын ескеріп, онымен көптеген химиялық реакторлардың ішкі беттерін қаптайды. Алтын және күміс өзінің химиялық тұрақтылығының және жоғары құнының арқасында тауар ақша қарым-қатынасының даму дәуірінде құн өлшемі ретінде пайдаланып, ақша функциясын атқарады. Кейінірек ақша эквивалентті функцияларын тек алтын ғана атқарады. Күміс химия өнеркәсібінде бір қатар химиялық үрдістердің катализатор ретінде фото және кино материалдар үшін жарыққа сезімтал эмульсиялар өндірісінде кеңінен қолданылады. Алтын мен күміс қазіргі уақытта зергерлік бұйымдар өндірісімен қатар даттанбайтын сенімді контактілер дайындау үшін электрондық приборларда қолданылады. 20-шы ғасырдың ортасында техникалық революцияның нәтижесінде жаңа үрдістер, технологиялар, өндіріс салалары, электроника, ядролық энергетика, ғарыштық зымыран кешендері пайда болды. Оларды іске асыру үшін жаңа қасиеттерге ие материалдар қажет болды. Белгілеген талаптарды көптеген сирек металдар қанағаттандыра алатындығы анықталды. Берилли. Көптеген жылдар бойы практикада қолданылмай келген берилли қазіргі уақытта перспективті конструкциялық материалдардың бірі болып табылады. Берилли жоғары радиациялық тұрақтылыққа ие. Ол ядролық реакторлардағы нейтрондардың ең жақсы баяулатқышы болып табылады. Берилли металдар ішінде ең жоғары меншікті беріктікке ие. Бериллийдің болатқа аз мөлшерде енгізудің нәтижесінде оның соқпалы тұтқырлығын елеулі арттыруға болады. Бериллийлі қоладан дайындалған серіппелер жүздеген мың тербеліс циклдарына шыдайды. Жоғары жылу өткізгіштігімен жылу сыйымдылықтарына және алюминий мен магниймен салыстырғанда екі есе жоғары балқу температурасына ие болғандықтан бериллий дыбыс жылдамдығынан жоғары әуе ұшақтары мен ғарыш кемелерінің бетін қаптау үшін қолданылуы мүмкін. Берилли тотығы өте жақсы от төзімді материалдардың бірі. Балқу температурасы 2570 градус Цельсий. Литий ең жеңіл металл. Литий берилли қорытпасы небәрі 1-1,5 грамм сантиметр куб тығыздылыққа ие бола отырып, жеткілікті механикалық қасиеттерге ие. Сілтілік аккумулятордағы натрий OH-қа аз мөлшерде литрий OH-ты қосу нәтижесінде олардың қызмет ету мерзімін 3 есеге ұзартуға болады. Литийлі электр батареяларының сыйымдылығы мырыш электр батареяларына қарағанда 6-7 есе жоғары. Литийден жасалған линзалық ультракүлгін сәулелер үшін ең мөлдір болып табылады. Литий ядролық энергетикада реакция жылдамдығы реттеуші ядролық реакторларда сұйық жылу тасығыш ретінде қолданылады. Литий аса ауыр сутегі тритийді өндіруде мүмкіндік беретін жалғыз элемент болып табылады. Тритийді дейтериммен әрекеттесуі термоядролық реактордың негізгі реакциясы болып табылады және оның нәтижесінде едеуір мөлшерде жылу бөлінеді. Ванадий. Ванадийдің 90% болат және шойындарды легірлеуге жұмсалады. Болатқа ванадийді қосу нәтижесінде оның беріктігі, тұтқырлығы, серпімділік шегі жоғарылайды және шынықтыру температураларының интервалы кеңейеді. Ванадий карбидтері болаттың қаттылығын жоғарылатады, соқпалы және үлкейілмелі жүктемелерге кедергісін арттырады. Ванадиймен бірге болатты легірлеу үшін хром, никель, молибден қолданылады. Ванадийлі болаттарды ауыр және жеңіл машина жасау өнеркәсібінде кеңінен қолданады. Титан 4, алюминий 4 ванадий қорытпасынан авиациялық реактивті қозғағыштардың зымырандардың элементтері дайындалады. Ванадий ядролық реакторлар қабыршағына арналған материал ретінде аса өткізгіш қорытпалар өндірісінде пайдаланылады. Ванадий тотығы күкірт қышқылы өндірісінде және органикалық заттарды синтезінің кейбір реакцияларында белсенді катализатор ретінде танымал. Титан. Титан негізіндегі қорытпалар жоғары меншікті беріктікке ие. Сондықтан оларды қолданудың негізгі облысы реактивті авиация және ғарыштық зымыран техникасы болып табылады. Соңғы уақытта титан қорытпаларын кеме жасауда, химиялық машина жасауда, медициналық құралдар өндірісінде қолдана бастады. Титан карбиді құралдық қатты қорытпалар құрамына кіреді. Сонымен қатар титан карбидін
реактивті қозғағыштар, газ турбиналарының элементтерін дайындауда қолданылатын ыстыққа төзімді және ыстыққа берік қорытпалар өндірісінде пайдаланылады. Цирконий. Ядролық реакторлар элементтерін жасауда ең қолайлы материал болып шықты. Электроникада цирконийдің газды жұту қабілетін электрондық құрылғыда жоғары вакуумды сақтау үшін қолданады. Өндірілетін цирконның жартысынан көбі цирконий O2 және цирконий CO4 түрінде отқа төзімділер фарфор, эмаль және шыны өндірісінде қолданылады. Гафний. Гафнийдің басты қолдану аясы ол ядролық реакторлардың қорғағыш және реттегіш қондырғылары. Сонымен қатар ол қиын балқитын және ыстыққа төзімді қорытпалар өндірісінде де қолданылады. Гафний карбидінің балқу температурасы 3890 градус. Торий. Торий мен оның қосылыстарын темір мен түсті металдар қорытпаларын ілгерілеу үшін органикалық синтезде катализатор ретінде қолданылады. Торий тотығы жоғары отқа төзімді материал. Торий ядролық отын ретінде уранның орнына қолданылуы мүмкін. Уран. Ол ядролық реакторлардың негізгі отыны болып табылады. Сканди және оның қосылыстары жеңіл қорытпалар өндірісінде, электронды техникада, жарық техникасында, арнайы керамика өндірісінде пайдаланылады. Скандидің қолданылу мүмкіндігі жоғары бағасымен шектеледі. 1988 жылы сканди тотығының 1 грамы $2.18, ал таза сканди $15 тұрды. Танталь мен ниоби. Олар радиоэлектроникада, электротехникада ыстыққа төзімді, аса өткізгіш және қатты қорытпалар, легілінген болаттар өндірісінде, атомдық энергетикада және химиялық машина жасау өнеркәсібінде қолданылады. Галий мен индий. Галий мен индийдің қолдану аясы ұқсас. Жартылай өткізгіште электроника, металдар төмен температура туралы дәнекерлеуге арналған қорытпалар мен дәнекерлегіштер. Оларды күн батареяларында, инфрақызыл сәулелердің қабылдағыштарында, лазерлерде қолданады. Инди қаптамалары жоғары шағылыстыру қабілетіне ие және көмескімейді. Оларды рефлекторлар дайындауда қолданады. Германия. Германияның басты қолдану бағыты жартылай өткізгішті электроника. Қазіргі уақытта Германия негізінде өндірістік айнымалы тоқтың түзеткіштері жасалынған. Олар жоғары пайдалы коэффициентімен және кіші өлшемдермен ерекшеленеді. Германияның екінші қолданысы ол оптикалық шыны өндіру болып табылады. Рени. Ол негізгі қолданыс аясы химиялық және мұнай өндірісінде химиялық үрдістердің катализаторы қызметін атқарады. Рени таза және вольфраммен қорытпалар түрінде электр жартатқыш электр вакуумды техникасын өндіруде қолданылады. Ренидің елеулі мөлшері ыстыққа берік қорытпалар балқытуға шығындалады. Селен мен телур негізінен электр және радиотехникада қолданылады. Селеннің жарық интенсивтігін тербелістеріне деген жоғары сезімталдығы фототранзисторларда, термоэлектрлік құрылғыларда, күн батареяларында қолданады. Қорғасын қалайы сынап және кадмий телуридтері инфрақызыл сәуленушілер радиация детекторын дайындауда пайдаланылады. Сирек жер металдары. Сирек жер металдары металдар қорытпалар және химиялық қосылыстар түрінде қара және түсті металлургияда, шыны мен керамика өндірісінде, атом энергетикасында қолданылады. Бұл металдардың тотықтары реттегіш, өзекшелер және қорғаушы керамикалық қаптамалар құрамына кіреді. Самари кобальттік магниттер. Көлем бірлігіне шаққандағы магниттік энергияның шамасы бойынша 2-4 есе және корреттивті күштің шамасы бойынша 5-10 есе барлық қорытпалардан басым түседі. Сирек жер металдарын түрлі түсті теледидар киноскоптары үшін осы элементтер өндірісінің қарқындауын туғызды. Сирек жер металдарын әр түрлі лазерлерді қолданылады. Осы бірінші дәрістің бақылау сұрақтарына келетін болсақ, бұнда бірінші бақылау сұрағы қара металдар тобына қандай металдар кіреді? Екінші бақылау сұрағы түсті металдар тобына қандай металдар кіреді? Үшінші, қара металдар техниканың қай саласында қолданылады? Төртінші, түсті металдар техниканың қай саласында қолданылады?
осы бақылау сұрақтарына жауап беру сұралады. Келесі слайдымызда қолданылған әдебиеттер тізімі көрсетілген. Бұл жерде 10 негізгі әдебиет көзі сіздерге берілген. Осы лекция дәріс бойынша қосымша сұрақтарға осы әдебиеттерден аласыздар. Көп рахмет.